Сәлем достар. Бүгін менің каналымнан баклажаннан дайындалған кереметтей қытырлақ, өте дәмді болып шығатын тіске басарларды бірге дайындайтын боламыз. Олай болатын болса, видеоны толығырақ көріп, комментария жазып, лайк басып, қолдап отыруды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге 2 баклажан, ұн, 2 жұмыртқа және панировочный сухари қажет болады. Біз баклажанымызды алдын ала жуып, тазалап, және осындай шеткі бөліктерін кесіп алып тастайтын боламыз. Одан кейін баклажандарымызды жіңішкелеп ұзынынан бірнеше бөліктерге бөліп, осылай турап шығатын боламыз. Енді осы 2 жұмыртқамыздың үстіне қалауыңыз бойынша тұз қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Міне баклажанды ең алдымен ұнға аунатып аламыз. Айтпақшы достар, каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Баклажанды ұнға аунатқаннан кейін жұмыртқаға, одан кейін панировочный сухариға осылай аунатып алатын боламыз. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай, дәл осылай реттілік бойынша барлық баклажандарымызды осылай жасап шығамыз. Бұндағы ерекшелік баклажандарды ешқандай майға қуырып, уақыт созудың ешқандай да қажеті жоқ. Бұл баклажандарды біз пешке пісіріп шығатын боламыз. Осылай противеніміздің үстіне баклан қағазды төсеп, баклажандарымызды орналастырып шығамыз. 180 градус отта, яғни пеште 20-25 минутта пісіріп алатын боламыз. Біздің баклажандар дайын болғанша біз ортасындағы салмасына кірісеміз. Ең алдымен бізге салат жапырағы, майонез, 2 қызанақ және 2 түп сарымсақ қажет болады. Енді осы майонезіміздің үстіне 2 түп сарымсағымызды, 2 бас сарымсағымызды үккіштің ең кішкентай бөлігінен осылай өткізіп шығатын боламыз. Майонезімізді жақсылап араластырамыз. Одан кейін міне қызанағымызды да ортасынан бөліп, түйнек жерлерін алып тастайтын боламыз. Үй жағдайында сіздерде жасап көрсеңіздер болады. Бұлар өте дәмді, қытырлақ болып шығады. Не көріп тұрғандарыңыздай, қызанақтарды осылай турап шығамыз. Міне достар, біздің баклажандар дайын. Енді біз ары қарай ортасындағы салмаларын салып шығатын боламыз. Міне ең алдымен осы баклажанымыздың ортасында майонезін жағып шығатын боламыз. Одан кейін бізде салат жапырағы, бір шетін шығарып отырып, салат жапырағын, одан кейін үстіне қызанақты қойып, жақсылап, тығыздап орап шығатын боламыз. Не видеода көріп тұрғандарыңыздай баклажандардың барлығын дәл осылай жасап шығатын боламыз достар. Өте керемет тіске басарлар болады. Бұл кезде баклажанымыз қытырлақ өте дәмді болады. Не көріп тұрғандарыңыздай осылай әсемдеп қонағыңызға ұсынсаңыз болады. Міне бізде осындай баклажандар дайын болды. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазып, қазақша контенттің дамуына өз үлесіңізді қоса кетіңіз.